өзім телефоным жырлайды. Көтерген жоқпын. Азан 8. Қажет жатсыз, қордай? Ол кезде Дубайда жатын. Концерттен кейін ғой. Үйіне жеттім, сонда 4-5-ші звондағанда көтердім. Көтерсем жаңа бірден жылаған дауыс естілді құлағыма. Әлем жоқ сырым жасын. Алла разы болсын. Алла разы болсын. Сосын айттым, шықтық па бір нәрсе болып қалды ма деп. Құрбым билет алып қойған екен кеше күйеу екеуіне концертке сіздердің. Сонымен күйеуі бармай қалды да мен алып кеттім дейді де. А мен сіздерді танымайды екенмін дейді. Мен бірінші рет келіп тұрмын дейді. Танымайды ма? Иә. Барайық деген соң спектакль деген соң бардық дейді, көрініс болады деген. Бардық. Жетімдерден көрініс болды, осындай осындай болды. Сонымен мен 94-ші жылы Алматыға келіп қателікпен балалы болып қалдым дейді де. Босандым да, босанған бойда баламды жетімдерден өткізіп тастадым дейді деді тұрмын. Содан хабарласқан жоқпын дейді. Көзім жұмды кеттім дейді. 3-4 күн бір апта жыладым, бірақ жұмыс істедім, бүйтіп үйреніп кеттім дейді. Содан сіздердің концерттеріңе барғаннан кейін есіме түсті дейді балам бар екен. Міне қазір иә детдомның алдына келіп отырмын баламмен кездесуге дейді де. Баласын танымайды да шығар енді қандай. Соны ана кәдімгі өзім кезінде апарған документім бәрін бар ғой дейді, көрсеттім дейді осы балам мен. Қазір шығады күтіңіз деп айтыр, мен күтіп отырмын дейді де. Ал енді қараңыз да, ол адамның жүрегіне қалай жетті де, ол тас жүрек дегеннен, жүрек деген қатып қалады ғой ондай нәрсе естімегеннен кейін. Соның көп мысалы жақта мен де кішкене өзім біртүрлі болып қалдым, алла разы болсын енді бірге болыңыз деп. Сондай нәрселер бар да мысалы.